Сәлем достар, қалайсыздар, жақсысыздар ма? Бүгін бізде күшті, керемет, мощный, сочный видео болайын деп жатыр. Соңына дейін көріңіздер, бізге лайк басып қойсаңыздар, қуанып қаламыз. Так, не істейін деп жатырмыз, Гүлеке? Қашып бара жатыр Атырауға. Жайлап, үндемей, қашып кетейік деп тұрмыз Атырауға. Үйдегілерге айтпай, атаға да, әжеге де айтпаймыз, а? Екі қызға точно айтпаймыз, әйтеуір кетіп қаламыз. Олардың сабағы бар, сабақтарына барсын, а то олар да барғысы келеді, біртүрлі болып қалады, біз кетіп қаламыз да, үндемей сосын жайлап келе қоямыз ғой, айтпай кетіп қалдық деп. Барғаннан кейін айтамыз ғой. Барғаннан кейін айта қоярсың. Өздері соғады ғой, іздейді ғой. Үйден іздейтін шығар, қайда кетті, қайда кетті деп сол кезде. Саған звондайды обязательно. Так, кеттік жайлап. Мен киіне жайлап. Сен қарап қой, қаналар. Білдіртпе кейін. Қайда барсың деп сұрайды ғой, сосын қалай айтпай тұрасың. Давай. Так, Гүлекең уже киініп болды. Енді жайлап сен шыға бер, мен ана жақта қарап келейінші, қыздар не істеп жатыр екен. Что-то айтқым келіп барады мен негізінде. Айтпа, ба? Қазір мен барып қарап келемін жайлап, не істеп жатқанын қыздардың. Мына мысыққа дейін білмейді бізді кетіп бара жатқанымызды. Ол мысық қазір Гүлекеңді іздеуі мүмкін, қайда, қайда деп мияулап. Так, қыздарым жайлап сырттан түсіріп қарайын дестім. Сау жатыр екен. Шығып кетеміз қазір. Гүлеке, кеттік, енді шығып кет. Сабақ оқып отыр. Оқи берсін. Аяп тұрсың ба? Е, айтқым келіп еді негізінде. Қазір айтсақ тағы да. Ол қазір біз шығарып салуға барамын дейді, сосын Атырауға барғысы келеді. Хотя бы ана жаққа жеткесін, далаға көшеге шыққасын айтасың. Иә, иә. Саған соғады. Ал кеттік, ал бұйыртса жайлап шығып кетейік. Бісміллах деп. Біздер айтпақшы, дым видео түсірмеппін бүгінге. Біздер таңертең ауылдан шығып Атырауға келдік қой екеуміз. Содан анда мында жүрдік, қыдырдық шаруамызбен. Вообще видео түсірмеппіз. Қазір есіме түсіп кетті сол видео түсірмеген. Кенете деген торговый дүкен ашылыпты. Соның ішінде жүрмін. Ертең қонақтыққа бір нәрсе қарау. Бұл жерде күшті мұсылманский мынандай картиналар тұр екен. Бірақ бағалары жоқ екен, өкінішке орай. Неше түрі тұр, мына қара. Ой, көзін жауын алады. А? Аттың басы, жылқының басы. Күшті. Керемет. В общем, біз келгенмен магазиндердің көбі жабылып жатыр екен. Сосын көп жерде музыка жүріп жатыр. Соны ештеңе алмадық. Бір нәрсе іздеп едік, жауып жатыр бәрі. Мына жер күшті елканы құрып қойыпты. Әдемі болып тұр екен. Жаңа жылдың иісі шығып жатыр мына жерден уже. Күшті. Карлығаш деген сестренка, подружкам бар. Кілт. Қазір ішіне барып көреміз. Екеуміз қыдырып жүрік қой, в общем. Жігіттерсіз. Жігіттеріміз басқа жерге кетті. Біз екеуміз қыдырып жүрік. Дүкен аралап, дүкендердің бәрін жауып шықтық. Енді суши-мушиға келдік. В общем, жаңағы кафеге бардық, жабылайын деп жатыр екен. Сосын үйге алып келдік, доставкамызды алып үйге келдік. Көкеңдер әлі келмеп. Біз үйде отырмыз. Енді бұйырса ертең тағы бір тірліктеріміз бар, соларды бітіріп алып, сосын манағы той болатын үйге барып көмектесеміз. Ағайын қайнағамның үйінің қызы ғой кетейін деп жатқан. Бұйырса сонда барамыз. Көп видео түсіре алмайтын шығармын енді Атырауда жүргенде. Ауылға барған соң жалғастырамын ғой видео түсіруді. Иә, достар.